уважаемые пассажиры, валидируем, пожалуйста, кто не валидировал. Бұл Камила Ахназарова, Астана қаласындағы 102-ші бағыттағы қоғамдық көліктің жүргізушісі. Оның темір тұлпарды тізгіндегенде 16 жыл болды. Айтуынша, бұл жұмысты ол ешқашан армандаған емес. Қоғамдық көлікте қызмет етуге жолдасы себепкер болыпты. Менің жолдасым троллейбус айдайтын Алматыда. Содан кейін бір күн маған кондуктор болып шықшы деп, жолсерік болып шықшы деп қасыма. Сосын маған ұнаған жоқ басында. Наған жоқ, бірақ істеуге тура келді. Солай ақырын-ақырын үйрендік. Одан кейін аяғасынан жолдасыма ауырып қалып, сол себеп болды. Мен осы рөлге отыруыма, жүргізуші болуыма. Осылайша отағасы денсаулығына байланысты жұмысқа жарамсыз боп, отбасындағы бар жауапкершілік Камиланың мойнына жүктеледі. Қазір қиын күндердің барлығы артта қалды. Ұлы мен қызы ел қатарлы білім алып, оқуларын үздік аяқтады. Бүгінде аналарына қолғабыс қылып, қызмет атқарып жүр. Менің бүгінгі уақытым, мен, например, сағат 6-та парктен шықтым. Кешкі қазір 10:45-те бітеді екен. Соңғы аялдамадан 10:45-те бітем. И паркке барам, анау-мынау дегенше сағат 1-дің шамасы болып қалады. Пока үйге барып, уже ұйықтағанға дейін сағат 1 болады. Таңертең уже 4:30, кейде 5-те, кейде 4-те. Күнделікті неге қарай, бізде ауысып тұрады ғой уақыт графикпен. Бұл жұмыстың қиындығы мен қатар жауапкершілігі де жоғары. Өйткені қоғамдық көлікке мінген әрбір жолаушының қауіпсіздігіне де жүргізуші жауапты. Біреу ма? Жақсы жүргізуші болғанда әйел жақсы ғой. Но еркектер ішкене, как сказать, грубоватые. А женщины все-таки внимательные. Я думаю, это полезно водить женщинам-водителям, так как они более спокойные. Я думаю, они не ругаются на дороге в пробках. Всегда позитивные, улыбаются. Я думаю, это хорошо. А еликсы водитель мать так мать. Только еркектер был урок. А еликсы жарасын да? Это керемет. Бұл қысыны мен қалады біраз там бері жүргізетін білем. Қаншама маршруттар өте құтты, тәртіпті. Жақсы. Қазіргі таңда қоғамдық көлікті тізгіндеген нәзік жандылардың қатары аз емес. Мәселен, кейіпкеріміз Камила Ахназарова қызмет ететін нөмірі 3-ші автопарктің өзінде 3 әйел бар. Ал жұмыс беруші тарап, қызметкерлердің барлығына талап бірдей дейді. Еңбекті әйел адам болсын, ер адам болсын, бәрі бірдей істейді. Уақыттағы да бірдей, автобустағы да бірдей. Бірақ кейбір ер адамдардың өздері әйел адаммен жарысуға жарысқанда артына қалып қояды. Өйткені көбі шаршадымыз дейді, соның бәрін үш әйел адамыз көтере жүр. Иә, тұрмыстың тауқыметіне төзіп басқа түскен қиындықтарға қас қая қарсы тұрып, болаттай берік болу қазақ әйеліне тән қасиет. Оның дәлелі осы автобус жүргізушісі Камила Ахназарова.